Қаламызда «Әлем» балалар көзімен атты шығармашылық көрме өтті. Іс-шараның басты мақсаты оқушылардың рухани-адамгершілік әлеуетін дамыту, балалар мен жасөспірімдер арасында көркем шығармашылықты кеңінен насихаттау болып табылады. Нөмір бірінші балалар өнер мектебі оқушыларының есеп беругеші қазақы бимен бастау алды. Көрмеге келген халық қарасы жетерлік. Бәрінің басын шығармашылыққа деген махаббат біріктіреді. 1 мен 17 жас аралығындағылар арасында ұйымдастырылған бұл көрмеге 400-ден астам композиция қойылған. Бұл көрме біздің жылдық есеп беру көрмесі. Әр жыл сайын осылай өткізіліп отырады. Бұл жерде барлық бағыттар бойынша қойылады жұмыстар, ең үздік деген жұмыстар қойылады. Мектебіміздің 300-ден астам жұмыстар қойылды. ДПИ, яғни сәндік қолданбалы өнер, бейнелеу, яғни көркем сурет, барлық бағыттар бойынша жұмыстар қойылды. Жас таланттардың басын қосқан бұл көрме осымен 16-шы рет ұйымдастырылып отыр. Осынау есеп беру көрмесінде балалар өздерінің ең үздік деп таныған туындыларын жұрт назарына ұсынады. Солардың бірі зере атты бүлдіршін. Біз гуашьпен, акварельмен, майлы пастельмен, қарындашпен сурет саламыз. Маған сурет салған өте ұнайды. Мен кіші кезімнен бастап сурет салғым келіп жүрген. Сурет салған кезде мен өзімді жақсы сезінемін. Жас суретшінің даралығы арқылы шыққан өнер туындыларының тақырыптарында туған жерге, мәдениетке, тарихқа деген сүйіспеншілікті, заманауи шындыққа деген құштарлықты көрсетіп, және қиял ғажайып өнерлерін ұсынды. Ақсәуле Еділқызы, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-арна.